Дауыс беру кезінде кедергілер мен қиындықтар болған жоқ. Сайлау учаскелерінің бәрі кәсіби әрі түсінікті жауап берді. Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымындағы парламенттік ассамблея миссиясының үйлестірушісі Александр Маркевич осылай деді. Оның айтуынша саяси науқан заңға және халықаралық нормаларға сәйкес өтті. Порядок начала открытия. Сайлау Қазақстан Республикасының заңнамасына және халықаралық нормаларға сәйкес өтті. Бюллетендерді беру тәртібі, үгіт-насихат ақпаратын орналастыру, дауыс беру процесін ұйымдастыру, дауыстарды санау тәртібіне қатысты заң талаптарын бұзу деректері болмады. Сондықтан осы нәтижені халықаралық байқаушылар тобы қорытындысында бекіттік. Түркі мемлекеттері ұйымы атынан келген байқаушыларда Қазақстандағы сайлауға өз бағасын берді. Ұйым бас хатшысының орынбасары Сади Джафаров саяси дода барысында ешқандай кемшілік болмағанын айтты. Байқаушылар кеше 32 сайлау учаскесінде болып талдау жүргізген. Учаскелердің ашылуы ұлттық заңнама талаптарына сәйкес іске асырылды. Жалпы біздің миссия 32 сайлау учаскесіне барды. Біз тиісті мониторинг жүргіздік және оның барысында елеулі кемшіліктер болған жоқ. Атап айтқанда сайлауда ұйымдастыру мен өткізу заң талаптары аясында өтті.